Таяу шығыстағы ахуалдың ушығуына байланысты Ливанның оңтүстік өңірлердің тұрғындары өзге аймақтарға кейбірі көрші елдерге кетіп жатыр. Біразы Сирияға бас сауғалаған. Қазір өзге елдердің билігі де осы Ливанда жүрген өз азаматтарын отанына кері қайтаруға шақырып отыр. Әріптесім Жұлдыз Атагелдиева жалғастырады. Кейінгі үш күнде Ливаннан 27 мың адам кетіп қалған. Тең жарымы сириялықтар. Олар кезінде Сириядағы соғыстан көршілге қашып келген, енді міне отанына кері қайтуға мәжбір. Бұдан бөлек ахуалы шыққалы, Ливанның өз ішінде 70 мыңнан аса адам үй жайын тастап, басқа аудандарға бас сауғалаған. Қазір олар атыс шабыстан аман аймақтарда құрылған 533 орталықты паналауда. Қазір мемлекеттік мектептердің көбі эвакуацияланған азаматтар үшін уақытша орталық қайналды. Атыс шабыстан қашқан адамдар 250-ден аса білім беру мекемесіне тұрып жатыр. Біз жергілікті билікпен үнемі байланыстамыз. Ақпаратты сағат сайын жаңартып отырмыз. Таяу шығыстағы ахуалдың ушығуына байланысты өзге елдердің билігі де өз азаматтарын әзірге Ливанға сапар шекпеуге шақырып отыр. Ал сонда жүргендеріне отанына кері қайтуға кеңес береді. Осындай мәлімдеме жасағандар қатарында Бельгия, Португалия, Дания, Испания, Франция, Ұлыбритания, Қытай, Австралия елдері бар. Біз мұны тек қазір емес, осымен бірнеше ай айтып жатырмыз. Ливаннан кері қайтыңыздар. Бірақ Австралия азаматтары ескертулерге құлақ асып жатқан жоқ. Біз аймақтағы ахуалдың тұрақталғанын қалаймыз. Тек Ливанда ғана емес, Газа секторында да атыс шабыс тоқтаса екен дейміз. 2006 жылы Израиль мен Хизболла арасындағы ахуал ушыққанда мыңдаған шетелдік Ливаннан теңіз арқылы Кипрге эвакуацияланып, ары қарай үйлеріне аттанған. Ұлыбритания билігі отандастарын елден алып шығу үшін аралға 700-ге жуық әскери қызметкерін жіберді. Мұнда корольдіктің әуе базасы орналасқан. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, Ливанда 10 мыңға жуық британдық азамат болуы мүмкін. Оларды эвакуациялау үшін Кипрде Ұлыбританияның екі әскери кемесі де дайын тұр. Жұлдыз Атагелдиева, Василий Абдыхалықова, Саят Башимов, 24 кейзет.